Армыслар эфирдестарлы ақиқат және мен Зинат Өлеперген. Кешеден бері Рахима Ғани қызының талқыға түскен тағдырын бүгін жалғастырып, ДНК нәтижесін білетін боламыз. Алдымен өткен бағдарламада айтылған негізгі ақпараттарды есімізге түсірейік. Өткен бағдарламада Рахима Ғани қызы тегін білу үшін ДНК сараптамасын талап етіп студиямызға келді. Айтуынша, ата-анасы делінген адамдар 7 жасында балалар үйіне өткізген. Кезінде керексіз еткендерден есейген соң мерім табамын деп ойлаған ол. Көргенім қорлық болды дейді. Осыдан бәрінен қиналып кеттім. Біздің қызымыз емессің. Сен бар бит, сүйт, барса. Мындай жаман сөздер айтылады, сатыл, батыл дегендей. Біресе айтып отырмын ғой, біресе менің қызымсың дейді, біресе қызым емессің дейді. Мен өзім шатасып қалдым, кімнің қызы екенімді ше. Жетімдер үйінің түлегін анасы қалың малын алып, кәмелетке толмай тұрмысқа берген. Алайда шаңырағымның шайқалуына, бала кезімде өгей әкемнен көрген қорлығым себеп болды дейді ол. Бір күні тоже сабаққа бармай қалдым, уже аняқтан көш кеткеннен. Сон үйде жатырым, келді сол кезінде. Тесіп қойды маған. Сонан кейін мен үйден зорланғаннан қашып кеттім. Көзі жасың қанша? Мен ол кезде сол 5-6 жасымда. Артынша Рахиманың анасы делінген Гүлнұр Өстемірова студияға келді. Келді де қызының айтқандарын айыпқа шығарды. Туған қызым екені рас. Мен ешқандай бұған зорлық көрсеткен жоқпын. Мен өмірге 4 қыз әкелдім, 2 ұл әкелдім. Мен ешқандай баланы бөлмеймін. Мен артынан жақсы көресіз бе қызыңызды? Жақсы көргенде жақсы көремін. Мен оны анабайға тиіп, мен қалмалымды бер деген жоқпын. Рахима жетімдер үйіне тап болғанда 4-шімді дүниеге әкеліп ауруханада жаттым деп ақталды анасы. Қанша тырысса да қайтарып алуға мүмкіндігі болмағанымыз. Алайда оның бұл сөздеріне сарапшылар күдікпен қарады. Мен артынан бір күн ай сайын барып тұрдым, ай сайын барып тұрдым мен артынан. Екі сумкамен асылып. Қанша жасында сіз қызыңызды балалар үйіне бердіңіз? Қанша жас екенін білмеймін. Бұл Гүлнұр қызын үйден қуғанын растады. Оған себеп тұңғышының түнгі жүрісі дейді. Басқа балаларымды да бұзама деп қауіптендім деген ананың сөзі Рахиманың ашуын келтірді. Шешем тіпті сіңілдерімді де қаңғыртып жіберді деп жаңайқайын жеткізді ол. Үш қыз даже бар ғой. Ұлы сөзде ұяттық жоқ қой, мен сізге ашығын айтайын. Бұттарына бір өмірлерінде новый киім кимеген қыздар. Мектепте оларды кетші тасымай, сен сідік сасыйсың. Сен басың бейіп, жақындама. Сен бізбен ойнама, сендер тасықсыңдар. Мектепте мен бардым. Осы сөздерім барлығы өтірік болса, дәл осы студиядан тірі өтпей кетейін, өліп қалайын осы жерде. Гүлнұрдың құдасы да Рахиманың сіңілісін 16 жасында келін еткенін растап отыр. Оңбаған болып тұр ғой. Сау? Иә. Әйтпесе сол үш қыздың үшеуінде әйпеліп, неғымай ма? Жастайынан күйеуге тиіп кетіп отыр қыздар. Қанша жасында келді? Бір қыз анау неде Таразда. Раушан деген. Анау кім Райхан деген ол енді біз 16 жасында алдық. Рахиманың туған анасы кім, ал әкесі ше? Дәл осы сұрақтарға бүгін жауап іздейтін боламыз. Гүлнұр Өстемірова мен оның бірінші күйеуі ақыры ДНК сараптамасын жасатуға келісті. Қос бірдей сынаманың нәтижесін бүгін білеміз. Жоқ, қараңызшы, сонда сізге мәселе барсам деді. Апай, мынау сұраққа жауап беріңізші. Міне, Таразда сіздің күйеуіңіз тұр, ә? Мына жерде балаларыңыз. Қайсын таңдайсыз? Байғым. Мен ешкімді бөлмеймін. Мен неге бөлемін? Жоқ, біреуін таңдасаңыз. Біреуін таңдасаңыз. Мен балама да бірдей қараймын, күйеуіме де бірдей қараймын. Неге? Атамышта мен мынау ма қарағаныңыз? Мынау ма қарағаныңыз? Шай жатқанда балалар үйіне беріп қойып, бір үйі кеп есігімді ашып, мама деп мына полды. Жарайды, Нұргүл ханым, сонымен сіздің енді ақиқатыңызды түсіну үшін қазір ғана бізге де сын айтып жатырсыз ғой, неге темір жол вокзалына бармайсыз? Неге мен туралы сұрамайсыз? Мен сондай бір әдемі жақсы әйелмін деп. Сіздің ақ сөзіңіз болсын. Мен тілшіні міндетті түрде арнайы осы бір ақпаратты алу үшін темір жолға да жібердім. Қазір көрейік енді бірге. Не айтар екен? Жарайды, ал. Гүлнұр Өстемірова туралы темір жолдағы әріптестерінің мінездемесі мүлде бөлек. Қазіргі күйеуі және мектеп жасындағы қос ұлымен мына дүңгіршекте сауда жасап қана қоймай, қоныстанатын да көрінеді. Адал еңбегімен өмір сүріп жатыр. Түнгі бірге дейін жүреді, тұрмын мінекі. Иә. Үйге де барған жоқ, мен қоныс істеп жатырмын. Адал еңбегімен жұмыс істейді екен. Алдамайды, мен мына кісі үлкен кісі жоқ, құдай деп жүрген адамдар.
Kızlardan ögey әкесі Мәділхан Қожабек барында бер бақтым, бөтенсіп безген Рахиманың өзі. Тіпті артынан ерген сіңілерін де теріс жолға түсірді деп отыр. Бұрын Саша машинасы көп, бұрақта бастады, анау келеді, бүгін Базарбай келеді, кеш жақын Сәрсенбай келеді. Түнгі 12 ма, 1 ма, ана қыздар, үш қыз кішкентай болатын. Ұйықтап атқан үшеуі. Ұйықтап атқан, оянсақ, көрпені, екінші үйге апарғанда көрпені былай тік, құрып жатқан. Адам жатқан қысады. Мына ойта дей, жақ қыздар қайда екен дей. Барсақ жатқан сияқты былай ұзынынан. Көрпені ашам қыз жоқ. Көрпені ашам қыз жоқ. Өй, ей деп айқайлап, үйдің артына барсақ, бір машина толы жігіт. Жаңағы үш қыз, бір қыз далада тұр, ол кезде қыздар оқиды, өтірік болса қыздар тұр. Екі қызды ана бойжетіп қалған Райханды ортаға алып алған. Әй деп айқайлап ем, безіп тұрса қызды. Қыз үйге келді. Айналды, қызға қашып кетіп болды. Райхан ортада қалған ғой екі жігіт. Бұл өзінің істеп жүргенін мойындамайды. Сату керек қой, ақша жасау керек. Гүлнұрдың үшінші күйеуінен дүниеге келген ұлдардың бірін де сөзге тарттық. Ол Рахима әпкесімен бірге тұрған кездері үйде жанжал көп болатынын жеткізді. Әпкең туралы айтып берші, қандай кісі ол? Гауши, мамаға ауыз сөз айтады, не істейді, маманы қолдайды. Банкаға барған қағаздары да бар. Қазір айтып жатырмын. Мама... Жақсы кісі ма негізі, әпкең, Рахима? Маманы жылатқанынан басқа? Ештеңе істеген жоқ. Істемейді. Сот атады мама. Тамақ әкеп бере ма? Саған тәтті нәрселер әкеп бере ма? Әкеп береді, но мамаға міндетсініп шығады. Мынау қаншадағы бала? 12-де осы жерде болған. 12-дегі бала мынау кәдімгі отклонениесі бар бала ғой мынаны. 12-де осы жерде ол бала. Әр 6 балаңызда негізінен. Кәдімгіде әр қайсысында бір отклонениесі бар. Ана ең кенжесі екі оқитын балалар бар бәрі. Екі оқитын бала бүйтіп айтады ана ана еліне бар ғой. Сен біздің әкеміз емессің, сен с**ң бөлек. Кемді жеме мал, сен малсың. Жарайды енді оны. Рахима, қош, Рахима, сабырлық танытты. Оны бәрін балаға үйретіп отырған. Тағы да қайталаймын, сен бәрінен де биік болуға ұмтыл. Өйткені сен енді ғана мына өмір сүріп келе жатырсың. Сонымен ДНК тапсырасыз ба? Қашпайсыз ғой ДНК-дан. Қашпаймын, неме қашпаймын? Тағы да өзімнің қызым деп шегелеп дөп басып айтасыз ба? Әлде осындай енді... Қызым екені рас, бірақ мен енді бұдан кейін қызым жоқ менде. Құдай екі баламмен, ана 10 көзде оқитын қызым ғана бар, үшеу ғана бар. Аналарым бәрі байға түсіп керегіне ма? Сол колледжге неге жүгіріп сен анелді түсірмедің? Мен поляға шығып жүріп 50 мың теңгені үш-төрт күн тауып әрең дегенде. Рахима, аттестатым бәрі 2-3 болған кезінде мен жүгіріп тапсырдым. Балаларды бөлесіз, бөлесіз. Балаларды бөлесіз. Мына сөзімді сіз білмейсіз ба? Яғни 6 балаңыз бар, оның сіз осыдан кейін бөлмейсіз ба? Соған жауап беріңізші маған. Құдай бетін аулақ, сіз неге маған сұрақ қойдыңыз? Жоқ, қызым солай істесеңіз, білесіз білмейсіз. Сіз кінәлісіз, білші. Барымды салатын емес. Мен салғам мен сізден сұрап тұрмын, неге осылай болып жатыр? Мен салғам. Туған бауырлардың бір-бірін араз болуын, документ айтыңызшы. Сізді анау құқығынан айыру керек болды. Сіздің әкеңіз біз іздеген болатынбыз, өйткені Рахиманың тағы да бір бізге қойған өтініші әкем әкем бе. Өйткені ол да шын мәнінде балалар үйінде өскенін біле тұра келмеген. Әкесі сотқа барғанда айтты, мен алламаймын деді, мен өзім қаңғып тұрмын. Ендеше экранға назар аударсақ, біздің редакция Рахиманың биологиялық әкесі. Рахиманың туған әкесі делінген азаматта алыста емес, жақын маңдағы Алға ауылында тұратын көрінеді. Бірақ түсілім тобын қызын қаперіне делмейтін ғани емес, жеңгесі қарсы алды. Бауырының ішкілікке салынуына да, қызының қараусыз қалуына да ол келінін кінәлайды. Шешесінің түк тәртіп жоқ, тіл деген енді сөйлегенді айтпай қойыңыздар. Бар да мамаңа бар, бар да папаңа бар, алқашбайыңа бар, бақсы жылатады. Жылатады. Рас ол жылататын. Мен соныңе айтамын, не қыласың оны? Ол біреудің семьясын бұзып тиіп алған әйел ғой ол. Сен енді есептеме, сен уже 26-ға келдің. Есің жи қызым, қой. Әлі өмір деген күресу керек сен әлі. Деп сөйтіп ақыл айтамын, келеді, ішеді, жейді, келіп, осы жаққа папа, папа деп папасының жанында болып кетеді. Кішкентай кезінде екеуі қатты ұрысты да, сен шалға тидің деді, маған қыз керек жоқ деді, екеуі ары итеріп, бері итеріп қызды. Кішкентай кезінде мен айттым 3 жасында ше, ажырасқан кезде, мына қызды маған берші, мен 3 балам бар, өсірем, бағам деп ем, әйел бермей қойды сол кезде. Рахиман аға. Сол кезде бергенде мен өзім тәрбиеме салып, өзімде болатын еді. Өз балаларын тәрбиелеп, мен үйтіп, олар екеуі де ерегісті, ұрысты, сонымен барып та детдомға өткізіп жіберді. Екеуі ұрысып, детдомға өткізіп жіберді. Аға, мен қайным, сен байға тиіп кеттің, оған шалы әйелі бар, шалды айналдырып алды да,
Соған 3-4 бала туып берді әйелі. Соған мен қайным соған жынданды да арашып кетті. Содан қызды сен ал, мен ал, екі үй тертті. Соған бала қыз деді, онды үсті, жылады, сықтады. Үйге кеп кетеді, дәу мама, дәу папа деп, ойбай есігім ашық оғыз, қашан келсе де. Келіп тұрады. Аха, келіп тұрады, ақылымды айтам. Рахиманың әкесінен күдіктенетін жөні жоқ. Бала кезде бақпасақ та, бөтендікі деп ойламаймыз дейді туысы. Папа, ішпе, ішсең тура қыз болмаймын саған, дейді. Болмасаң ғой, мен қызымсың ба, мен қызым емессің бе деп жындағына сөйтіп айтқайдым. Соған Рахима жылады, мен кімнің қызымын сонда мен. Дейді, әшін сол сөз үшін де, бірақ той үшін де өзің қызы ғой ол кезде. Что за взрослые, я вообще тупизм. Ал, бар, бұқтырлы күн өздеріңіз. Айтпаңыз. Бұл, вообще, біздің қазіргі қоғамның дерті ғой. Әкесі еліміз, ортасында бала қараусыз қалады. Қазірмен, Нұргүл ханым, айтыңызшы, Рахиманың әкесі, есімі кім? Ғани. Ғани. Е. Ол кісіні көрмегеніңізде қанша уақыт болды? Мен бір кездерде аяғым ауырмай тұрғанда поляға шыққан бір екі рет онымен бірге. Арамыз қатты айқайда іштеңке де болған жоқ. Серіктес болып бір жерде істедік, бірге қайтып кетті ғой. Неге? Мен оны мас болып жүргенін көрген жоқпын. Бұрын жайлап ішетін бірге тұрғанымызды. Не үшін ажырастыңыз сонда? Мен екеуміз бүйтіп ұрысып ажырасқан жоқпын. Неге бір ажырастыңыздар оны? Менем, сен менің байымды жұттың, менің балаларым сотталды сенің кесіріңнен. Сен анашаны ұстап бердің деп. Менің екі қайным да сотталып өмірден өтіп кетті кегеннен кейін. Өмірін өтіп кеткенде айтты, мама дедім, мен не кінәм бар, анашам не екенімді білмеймін, ауылдан қызы болсам да дедім. Бірақ балаларымыз біреудің малын ұрлап сотталды ғой дедім. Мен не шатағым бар ол жерде дедім. Мен өзімше біз күйеміз екеуміз малдалда мал баққанбыз. Сонымен 5 жастағы қыз, оның тағдыры, иә, бір жерде құл болып қайыршы сұрап жүр қызыңыз. Сол кезде жарайды өзіңіз асырағыңыз келмесе күйеуіңізге бұрынғы. Әкесіне айтпадыңыз ба? Сон, Дина ханым мен... Әкесі алғысы келген жоқ. Айттыңыз ба, бардыңыз ба? Барған жоқ. Ғани, мені қызымның тағдыры осылай болып жатыр, мен байға шығып жатыр, мені үшеуін тудым, төртеуін туып жатырмын. Мынаны өзіңе ал, өзің асыра бақ дедіңіз бе? Мен үйтіп айтқан жоқым, бірақ абысыным айтқан. Неге олай айтпадыңыз? Батамыз жақ, күйеуімнің жағдайы жоқ, үйі жоқ басында. Басында бостандық билік жоқ оның. Кім жұмыс істейді, соның жұмысын істеп, жағы темекісін. Абысыным айтып отыр. Бірақ ол білді балалар үйінде екен. Білді. Сотқа да барғанбыз. Сол кезде сотқа барғанда айтты мен. Дей тұра, ол да арашып. Аламаймын деді. Әкесі аламаса деді. Әкесі аламаса. Мен апарған жоқ қой сотқа. Ішімдікке салынды деген Рахиманың әкесі қайда жүр? Ол қызын мойындай ма? Ал Гүлнұр Рахиманың биологиялық анасы ма? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Үйде ұрыс шыққан сайын сенің әкең алқаш, сенің әкең анашыз деген сөз үнемі айтылады ол жерде. Сіме, жақындама. Жақындамаңыз, жақындамаңыз. Бәленің бәрі шешеңнен болды әкең өлгеннен кейін. Мына қызымды байға, ана далаға, анам сайға, өзің үш байға еші отырып алып, мына жерге кеп ақыл айтасың. Ә, дегдомға бардың ба, артынан бір рет іздеп бармадың ғой. Содан осының айында арақ ішемін. Жылайым түнде. Саунаға жұмысқа мен жіберіппін ба? Ай сайын байға тезеппін ба? Сіз ана деген атта садаға кетіңіз. Айтқан адам өзі кетсін садағы. Бұл астарлы ақиқат. Өз ата анам өзектен тепті. Студиямызға тірде жетім болдым деп Рахима келіп отыр. Айтуынша, анасы еркектердің етегінде ерсе, әкесі ащы судың соңынан кеткен. Есейіп ес жиғанымда мен тудым деп мен сінгендер көбейді дейді ол. Ал студиямызға келген оның болжамды әке шешесі қызының теріс жолға түсіп, безінген өзі деп бет бақтырмай отыр. 26 жылдан бері жұмбақ болған ата-анасын бүгін анықтайтын боламыз. Рахимаға тегін беріп, артынша тентіреткен күдікті әке Ғаниды жеңгесі жұмыста деген еді. Бір жауап алу үшін кешқұрым дәл сол мекенжайға қайта келдік. Бұл жолы үйінде. Жұмысы бөтелкемен байланысты болған ба, әйтеуір мас күйінде қарсы алды. Қызыңыз бар еді, Рахиманы танисыз ба? Мен алтын қызым. Алтын қызыңыз ба? Қуан жоқ, мұның демалмасы ашысында. Қалай кетті? Тегдіңді бағана
Şeşesi bana bilmiyor o zaman. Şeşesi bilmiyor o zaman. Aram o yok. Sonra ben aliment töledim. Aliment de töledin? Oy, ötü kışı, suay pek. Kaçan töledin? O kızı ben bilmeyim. O kızı Akiyo tölediniz ya? Aha, ben milletini töledim. Ben milletini okutuldum, bırak. Rahim'a kızımda ben kummayım. Kummayım. Jaksı göresiz bak kızınızda? Aline, ben. Min yüreğimle, min yüreğim o. Min yüreğim. Sizde jaksı göre ama sıylayma sizde. Mene kaçım, papa de kral bakım da. Ön, mene asay kızım. Yürge kızım. Yürge tayım ben. Oğuz bize papa şüphes şüphesi dedi. Kayın şaşap gelip de. Namaz yok. Dünistan geliniz. Dünistan gelip. Kayda siz. Ne poledamın. Ne kızım taza kızım. Bilemiz bu, bilemiz taza kızınız. Bırak sonu dəlildiğimiz gerek de. Ne kızım. Сол үшін мен сізден қазір сәл нәрсе алам, соған рұқсат бересіз ғой? Әрине. Рахиманың өтініші бойынша күмәнді әкеден ДНК сараптама салынды. Анықталғандай, Ғани Гүлнұрмен ажырасқаннан кейін тағы да үйленген. Алайда ол некеден де бала сүйе алмаған. Сонымен ДНК сараптамасының нәтижесін білу үшін Ғани Мырза да бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Аға, әңгімемізге қосылсаңыз. Балам, шаламастан ба? Сіңіл, жақындама. Жақындамаңыз, жақындамаңыз. Қызым, ол қалай жақындамайын? Жақындама десе, демек жақындамауыңыз керек. Кішкентай кезінде өзіңіздің мейіріміңізді беруіңіз керек еді. Балалар үйінде қызыңыз өскен кезде. Қазір келіп көзбаяушылық жасаудың ешбір қажеті жоқ деп ойлаймын. Ал аманбысыз, сәлеметсіз бе, Ғани Мырза? Сәлеметсіз. Қай жақтан келіп отырсыз өзіңіз? Алғадан. Осындай сын сағатта қызың үшін өте маңызды сәтте жанында болғыңыз келді ме? Мен жұмыстарымда үйге келді үшті өтірді. Қызым кетпе, үйдегін бәрі жақсы өт. Рұқсат болса мен сіздің жаныңызға жақындайыншы. Іштіңіз бе бүгін? Жоқ, мен қызым кеткелі арақ ішем. Қызым... Кеткелі, қашан кетті сонда? Келсем, мен маған жейін. Сырадым арақ қоямын. Кетіп қалады, жүрегім ауырады, арақ ішем. Енді ол оның өзің өмір бар қой, сіздің жаныңызда өмір сүруге міндетті емес қой. Кішкентай кезінде сіз оған керек болдыңыз. Ал қазір сіз оған аса керек емессіз негізінде? Енді жұмыста жоқ. Мен де өкіметте жұмыс істеп отқан жоқ. Бәрі мен өзім. Ғани Мырза, жасыңыз қаншада? Мен августе 44, 54-ке келемін. 54-ке келесіз. Алла қаласа. Қашан әке болдыңыз? Қанша жасыңызда әке болдыңыз? Қай жылы үйлендік, Гүлнұр? Білмеймін. Ұмытпа қаппыз. Содан осының уайымында арақ ішемін. Жылайым түнде. Түнде жылайым мынаны ойлап, қызымды. Мен балалар үйіне бармайсыз ба сол кезде жылағанша? Ау. Қызым не істеп жатыр екен деп балалар үйіне бармайсыз ба? Қыз ажырасқалы 26 жыл болды ғой. Бардым жаңа. Көрмегенсіздер ме бір бірлеріңізді? Көрген жоқпын. Былтырдың арғы жылы поляға бардым. Өзгертті ме қарап алсаңыздаршы? Поля немесе өзгереді? Сол түрі, сол несі. Қартаймаған. Мен бұдан зияндық көрген жоқпын. Жаңа анаша жайлы білмеймін дейді ғой. Үйде ұрыс шыққан сайын сенің әкең алқаш, сенің әкең анаша деген сөз үнемі айтылады ол жерде. Рахима, енді біз ақиқатқа жетуіміз керек қой. Ғани Мырзадан сұрайық өз шындығын. Мен Гүлнұр ханымды кезіктірдіңіз, ғашық болдыңыз, үйлендіңіз, солай ғой? Бұл екеміз бір-біріміз танымаймыз, сіз кешіңіз. Ачы Гүлнұр. Әке шешесі қосты. Аха. Ол кезде сіздің жасыңыз қаншада? Ол кезде 27-те. 27-те еркексің? Аха. Үйленгіңіз келмесе, жоқ мен саған үйленбеймін деп айтуға құқыңыз бар ғой. Сіз кешіріңіз енді. Бұл шешесінен асамады ол кезде. Басынан бастап айт, тыныш енді, тыңдайықшы Ғани Мырзаны. Соңы үйдегілерден асамадым. Әкем қайтыс болып кетті. Үйге алып келдіңіз, ол кезде әкеңіздің көзі тірі. Аха, әкем бұны қатты жақсы көреді.
Bugün söylese akim bärin ağzını çaptıratın. Mene Gülnur aç. Gülnur dağı perdi. Unadı qo endi. Aralaryñızda böpe bar eken. Ya bunu jek körgen joqmın. Üydegiler qoştı. Kichkene nesi bar eken qoyamadın. Nesi bar eken? Minesi bar. Nesi bar? Qoymadı. Sonin üydegilere. Joq, ani sözün toqtatçı. Nestedin mi sen aki şişeñe? Basına tayaq oynattın ba? Joqı men qayda bilesin? Senin jürgenin jazdığın ba? Ömürge bala kelgen jazdı ba? Joq, aki şişeñe ne jamantıq jasadım? Bällenin bäri şişeñen boldı akeñ ölgenen keyin. Kün körsetpey koydu koy? Nalas, ölgen adam jaman. Endi ölgen adam jamandap otkan joq, men sen şındıqtı aytıp otırım. Men seni jamandamayın. Jaraydı, araqqa salğan men emespin. Mäsele sizlerdiñ ajrasuularıñızda emes. Men seni jamandamayın, men seni jaman dep otkan joq. Men sizge soraq koydum dep otkan. Rahmet. Biraq şişeñen gördüm, körgende qorluqtı. Gülnur Khan, sabırlı tantay. Bir yılda bir rette jibermeseydi ğoy şişen. 4 kilometr yerge bir rette jibermeseydi ğoy. Mamamdan sıraşı deyip. Men Ghani Mirzamen söylesem boladı ma? Sizden ruxsat suraytın boldık ğoy endi. Sen şişen ömirden kelse, men de şişen ömirden. Ruxsat bermeydi bul kisi bizge endi aŋmelesin. Sen jamandap atqan joqpun. Bärden men anam. Uru berip qoy. Anam. Qaçıp bul ketken anam. Sen şişen 80 jasqa keldi, a men şişem 53'inde ketti. Men şişemden jas qaldım. Надав сен кесириңен кет шешем. Мен тилиңиз ашты екен деген шеше Гүлнұр. Сен тилиңен кесириңен қазір сыртта тұр. Айтыңызшы. 5 жастағы қыз міне қайыр садақа сұрап жүр екен. Алып кетем. Рұқсат беріңіз, болды. Өзім тілеймін. Біз рұқсат бермейміз. Ол қыз кәмелет жасына толған өзі шешеді. Қайда барады? Кіммен тұрады? Қалай тұрады? Ол оның қанша рет байға тиген кезінде айттым ба мен саған? Мен жүремін. Айттым ба? Тоқтаңызшы. Қызым жаман жолға түсті дедім, айттым ба? Науға сен тыңдамадың ғой мені. Дегдомға бардың ба? Артынан бір рет іздеп бармадың ғой? Тура сіз тұрғанда айттың ғой? Мен алмаймын. Мен басында бостандығым жоқ дедік. Басында үйім жоқ дедік. Сен өтірік айтпа, көрсетпей қойған жоқ, сен өзің отказ қылдың қызыңнан. Жоқ, сенен мен бардым. Ұшпайға қалай тиемін? Өтірік соқпа сен. Мен бардым, көрсеттім. Өтірік айтпа, ғани өтірік айтпа. Сен мына бір Құдай тұр төбеңде, өтірік айтпа. Ой, Құдайды енді тілге тиек етіп. Сен ғани барған жоқсың артынан. Екеуміз екі рет бардық сотқа барғанда. Сотқа барғанда сен айттың, мен басында бостандық аламайын дедің сен. Аламайын дедің. Гүлнұр, ана розаңды айтып отқан ана өтірік сұрап сапырып отыр. Өкін Гүлнұр, қазір ДНК сараптамасының нәтижесі дайын болған кезде мен сізді шақырам. Шығасыз ба студияның сыртына? Шыға тұр шығарам, шығарамын. Өткен сіз әңгіме айтқан жоқ мүмкіндік бермей жатыр сізге. Ашты болса да шындық жақсы біздің ба ғани? Студиядан шығып кетесіз. Иә, біз сол үшін осы бағдарламаны жасап жатырмыз. Сіздердің ақиқаттарыңыз шығарылсын, шыдайсың бәріне. Хош. Бір сәт тыныштық, сабырлық танытыңызшы, өтінемін мен сізден. Ағит кіріп көгі шығып жатыр. Ғани мырза, сонымен ажырастыңыздар жарайды. Қызды алып кетті ғой. Аха. Одан кейін 5 жасында қызыңыз балалар үйіне түскен. Оны мен білмеймін. Мені кеп үйдегілер милиция алып кетті. Осында қызын қаңғып жүр, тауып алдық деп. Милициялар тауып алған көшеді. Иә, иә. Соңы кім қысынесі қызым айтықты. Иә. Алғада папам бар деп. Сөзінде бағын шешілді. Соңы Таразға бардық Гүлнұр екен. Одан кейін неге қызыңызды алып кетпедіңіз, айтыңызшы маған? Басында бермей қойды ғой. Өйткені сіз іштіңіз. Содан іштім, қызым жоқ, жүрегім ауырады. Тоқтаны. Қызым келсе мен арақты момент қоямын. Қараңызшы, керісінше ішпей, жұмыс істеп, сосын қызыңызды алып кетпейсіз бе? Сіз кешіріңізші, бала қиын болады. Бұл бала болса мақұл, қыз бала. Неге енді айтыңызшы, қызыңыз соншалық жақсы көретін болсаңыз, айтыпсыз. Бұдан мен қатын. Есіміңді алып қоямын, тегіңді алып қоямын. Сен менің қызым емессің деп. Сіздің аузыңыздан шыққан сөздер ме осының бәрі?
Енді ренжітеді, мен айтам, қызым, қызым. Ренжітеді, менің бәрді мен бұны жақсы көрем. Жо, неге үйтіп айтасыз қызыңызға? Балалар үйінде өскен. Кетіп қалады ғой, кетіп қалады. Мен тәртіп балым көріп. Қызыңыздың арманы қандай өзі? Оның тазасын айтайын, білмеймін. Білмеймін. Енді білуіңіз керек қой аға. Енді тігін тігуді жақсы көремін десе, тігін жаққа беріп, өлең айтуды жақсы көремін десе, шығармашылыққа беріп, би десе, биге беріп, енді талантын ашуымыз керек қой. Ана қаласы маған келсе, енді өзін айтам ғой, қызым ақылымды айтам. Колледжге оқисың ба? Аға, осылай келсек. Аға. Енді біраз сәл болса да мейіріміңіз бар екені көрініп ақ тұр мен үшін енді. Мен сөйлесем бола ма? Жоқ, болмайды. Сіз қызыңызбен уәде беріңізші маған. Осы бағдарламадан кейін отырып сөйлесеміз, асықпай деп. Сіз ішпейсіз. Айттым ғой. Жоқ десеңіз, ішпей қоя алатындай бір шамаңыз жете ме? Мен алқаш емеспін. Мен қоямын. Бірақ сізді ата-аналық құқықтан неге айырды? Өйткені алкоголизммен ауырғаныңыз үшін. Оны бостан бос жазған жоқ қой. Мен қызым аға, болды, қызым десе. Мен сізге нотация оқымайын, сіздің жасыңыз менен үлкен, иә? Қызым десе болды маған. Енді қызыңыз болып шықса әгер әке. Сенімдісіз бе? Ау. Сенімдісіз бе? Сіздің қызыңыз ба? Таза мен қызыммын, шешесі отыр. Өзіңізге шөп салып басқа бір еркектен туып алған жоқ па? Жоқ. Өтірік айтқан, қызым шыққан. Жоқ, енді қызыңыздың айтуы бойынша. Жоқ, қанша жасыңды алдың, мен айтшы соны. Жоқ, сөз берген жоқ қой Гүлнұр, саған сөз берген. Қараңызшы, перзентханада дейді, перзентханада сіздің балаңыз шетінеп кетіпті. Содан кейін енді мына Гүлнұр ханымның жұбату үшін басқа баланы асырап алыпсыздар. Сондай бір қауесет тарап жатыр. Қыздың айтуы бойынша. Өтірік, мен... Одан кейін енді туған қызыңыз болмағаннан кейін әбден қорлықты көрсете бергенсіздер. Екеулеп. Мен кейгенім мұнда ғана болды. Жарнамадан соң Рахиманың биологиялық ата-анасын анықтайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Анам болса да, болмаса да бас тартам. Екеуінен де. Екеу. Бұндай ата-ана менің өміріме керек емес. Тұрғаның қайда? 26 жыл бойы жұмбақ болған жағдайдың ақиқатын біз дәл қазір білетін боламыз. Генетикалық сараптама нәтижесі бойынша туыстық ықтималдылығы. Эфирде астарлы ақиқат. Қос тарап келісім берген ДНК сараптама нәтижесін сәлден соң бірге білетін боламыз. Ендеше жалғастырайық. Сын сағаты жақын, бірер сәттен кейін біз ДНК сараптамасының нәтижесін білетін боламыз. Егер мүмкіндік болса, Рахима, біздің әңгімемізге келіп қосылсаң, қошемет танытайық. Рахима, рахмет, әңгімелесуге мүмкіндік бергеніңе. Қазір біздің мамандарымыз ДНК сараптамасының нәтижесін осы студияда әйгілейтін болады. Жауапты естуге дайынсың ғой? Ендіше Триген генетикалық лабораториясының маманын студиямызға шақырамын. Ұлдана ханым, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? ДНК сараптамасының нәтижесі дайын ғой? Әрине дайын. Бүгін бізде бір емес екі конверт. Біреусінде аналық генетикалық сараптама нәтижесі, екіншінде әкелік. Қазір конверттерді ашпас бұрын тағы да бір мәрте, егер рұқсат болса, біздің басты кейіпкеріміз, яғни осы өтінішті жасаған Рахимадан сұрайық. Әгер әке ДНК сараптамасының нәтижесі бойынша сіздің осы студияда келіп отырған Гүлнұр ханым анаңыз болып шықса, не істемекшісіз? Анам болса да, болмаса да бас тартам. Екеуінен де. Екеуінен де? Иә. Әкеңізден де? Екеуінен де бас тартам, сосын кейін маған келіп бүйтіп звондап, или болмаса болмайтын анау күйеуінің балаларын жіберіп угрожать етпейтін болсын маған.
Кимди жибердим мен? Бағдарламаның басында сіздің жоспарыңыз басқаша сияқты еді ғой. Өйткені мен бұл кісілердің екеуін де көрмеймін, бірақ сіңілдерімді, інілерімді әрдайым қолдап поддерживать етемін, но екеу бұндай атана менің өміріме керек емес. Агараки ДНК сараптамасының нәтижесі бойынша екеуі де сенің атаның емес болып шықса, мен туған әке шешемді іздемеймін. Іздемеймін? Әлде іздеймін дейсің бе? Жоқ, іздемеймін. Қайтасың? Еткен мен осыншама жасқа келгенше олар қайда болды? Дұрыс. Мен керек болсам. Ал бауырлар ше? Бауырларым керек. Яғни тағы да қайталаймын, ДНК сараптамасының нәтижесі бойынша мына студияда келіп отырған адамдар сенің ата-анаң емес болып шықса, десе де сен бауырларым, бауырларымды бауыр деп қабылдайсың ғой, иә? Иә. Өте дұрыс. Өйткені балаларды ешкімде қабылдамайды. Үмітіңді дәмелтпек қой, қабылдамайды. Сонымен ДНК сараптамасының нәтижесі бойынша сіз анаңыз болмай шықсаңыз... Жоқ, мен балаларымды қоспайын болған. Байда қызды да, ана қызды да, ана екі ұлды. Байдағы сен сынамайды ғой. Үшеуінде қоспайды. Негіз емес. Сіз шешпейсіз соны. Дәмелемей ақ қойсын. Мен оған көзім анық жерде. Жоқ, кеттік, тыңдайық. Қоспаймын емес, ана қызды бірінші дұрыстап жеткізіп алыңыз сіз. Анелді тепкілетпей қара соған. Осыншама пенсиясын алып жатсың, неге киіндірмедің бір сыпыра? Әр кімнің көзіне жәутеңдеткізбей неге қарамадың? Жоқ, сен тапқан ақшасы қайда? Төрт баласын бақтырған қайда? 26 жыл бойы жұмбақ болған жағдайдың ақиқатын біз дәл қазір білетін боламыз. Ұлдана ханым, конвертті ашып, бізге ақиқатты айтсаңыз. Кімнен бастайсыз? Анасынан бастайын. Анасынан бастаймыз. Генетикалық сараптама нәтижесі бойынша болжамды ана Устемирова Гүлнұр, болжамды бала Жамбыл Рахима, туыстық ықтималдылығы 99.9. Яғни Гүлнұр ханым биологиялық анасы болып табылады. Әрине. Рахима, бір сұрақтың жауабын білдің. Қандай қорлық көрсең де, мен тағы бір нәрсе айтсам, не жасамаса да сен осы елдің жатырынан шыққан адамсың. Өкінішті да, осындай адамның жатырынан шыққаным. Мен де өкінемін сенде қыз туғаным. Жоқ, олай болмайды. Не деген қатыгез анасыз сіз? Мен де өкінемін, қандай бала бергенше бермей қойған жақсы. Мен сіңілім балаларға тіл тигізбеңіз. Сіз балаларға тіл тигізбеңіз. Өйткені балалардың барлығы да мұнтаздай таза, асыл, қабілетті, талантты, дара тұлғалар барлығы да. Ана деген барлығын бірдей қылып жаратады. Сіз ана деген атта садаға кетіңіз. Айтқан адам өзі кетсін садаға, далаға кетсін. Баладан адам болып шығу ол ата-анаға жүктелген міндет. Ал ол міндетті сіз өзіңіз атқара алмасаңыз, кінә сізден. Дина ханым, тағы бір нәрсе айтсам бола ма? Егерінде мына кісі мен әкем болып шығатын болса, бұл кісі толықтай, егерінде мына ішімдіктен, ішімдіктен қойып, жоқ қызым, мен сенімен біргемін десе, мен бұл кісіні өлергенше қасында болам. Егіз жақсы адам ғой, айтшы, ғани. Егізі айта кетейші, ғани деген азамат, мен ойымша өте жақсы. Просто ішіп алған кезде құп көтетті, негізі жақсы адам өте. Мен күйім жаман деген жоқпын сізге. Бәріне кінәлі шешесі болатын. Мен жамандамаймын. Қараңызшы, тіпті платочек алып келіпті, қараңызшы. Твай, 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 твай. Ой, ата, бастысы осы ішімдіктен арылыңызшы. Ішімек қажет болса, мен сізге көмектесем. Бұл кісіге көмектесу керек, бұл кісі өз самостоятельно қоймайды. Алкоголизм ауру ғой бұл. Ал енді әкесі меке көректі бізім. Алаға, әгер әкесі болмай шықсаңыз, онда қалай, Рахима мен мүлдем байланыспай қоясыз ба? Жоқ, мен әкесімін таза, менің таза қызым. Бұрын атасы барғанда сүйтіп итере салатын атасын қызды. Мынаны оқып алайық шаға, иә? Өйткені мен ойымша нағыз әке ол тапқан емес, баққан. Иә, сіз 26 жыл бойы тасада жүріпсіз, бірақ өмір енді біткен жоқ қой. Енді алда қаншама бақытты жылдар,
Bar деп ойлайм, ол сиздин колуңузда. Эркексиз ғой. Сиздер намысқа тұрсыңыз аға, я? Бір сөз айтайын. Айтыңыз. Мені мен рахман ған наған жылаға отқан мен шекемнен өттім. Мен те бере саған апама. Мені сол жаман екен. Өзің әкесі мен анасы мен бала болу керек екен. О, берейін деп берген жоқ қой, шеше өлгеннен кейін берді ғой. Аға, сөйле. Мен осындай бар ғой, жауапсыз ата-аналардың арқасында бар ғой, жауапсыз көкек аналардың арқасында, жауапсыз әкелердің арқасында қаншама тағдырлар жүр, жылап, еңіреп бар ғой. Тура, если статьялар болса, мына ата-ананы соттау керек еді. На долгий срок вообще. Вообще, сіз доказ алмайсыз, доказ адамдар жоқ. Кімге барып, кімді кім іске тартыларын бір Құдай біледі. Бірінші Құдай біледі, екінші сот біледі. Құдай туралы аузыңызға салмаңыз. Бірінші Құдай біледі, екінші сот біледі. Бәрін зарлатып, жылатып жүрген қанда Құдай айтып. Сіздер жақсылап, сіздер доказ етіңіздер. Бәрінен Құдай айтып. Алыңыздар, сөгіздерін. Қашпаймын, соттан да Құдайдың алдынан. Балалардың көзінше қосылып, анау сожительіңмен. Ұялмайсың, анау будкаңа жатпайсың ба барып, анау ит қораңа? Сіз үйтіп айтасыз, қора деп. Қыз балалардың көзінше, ана қалым алының бәрін сол оборотқа жіберіп отқан шығарсыз. Сіз бұның мен сізге оны айтамын осы. Қызды оның он сөзі жүргіз, сөзі ғана. Жүз байға тиіт деп айтып қоймайсың. Қандай пример беріп жатсың? Айтшы. Мен бұны жаңа бірінші күйеуіне дәрігерге жіберіпсің, ана байыңмен жату үшін дәрігер беріпсің. Бұл үйленбей тұрып үйге ол жаңа еркекті әкеліп, жігітті әкеліп жатқан бұл. Қоя ғой. Қойсаңыз қойыңыз. Барыңыздар да барып сұрап алыңыздар. Бет бақ қатты суға шейін жүрген әркімнің. Бай еді. Қойыңыздаршы. Дана ханым. Қойсам қой. Сөздеріңізге де бәрі. Шығып кетесіз бе? Шығып кетпесін, кесін әкесі мекен, әкесі емес пе екен. Может, басқадан шығар. Асарлы ақиқатта өте ауыр тағдыр. Хәкем Алқаш, анам Жүргіш. Бүгін студиямызға Жамбыл облысынан Рахима Ғани қызы келіп отыр. Сөзіне сенсек, ата-анам нәпсінің етегіне еріп, есейгенде қызым деп көлгірісіп жатыр дейді ол. 26 жылдан бері жат болып, жұмбаққа ұласқан жайтың ақиқатын білу үшін біз олардан ДНК сынамасын алдық. Дәл қазір шындық ақтарылады. Жалғастырайық. Генетикалық сараптама нәтижесі бойынша болжамды әке Раисов Ғани, болжамды бала Жамбыл Рахима, туыстық ықтималдылығы 99.9. Ана сожительмен детдомға жібергенше әкесіне бермедің ба? Әкесі алған жоқ, әкесі артынан бірмен жүрді. Байым неғып беріпті, жазып беріпті, қол қойып жібердім, білмей қалдым. Не әңгіме ол? Кішкентай баланың әңгімесін. Бере салмайсың ба, Алқаш болса? Әкесі алды ма? Қазір іздеп келді ма, әкесі бір рет? Қазір сізде қаншама ғани іздеп келдің ба сенің артыңнан, қызыңнан? Қазір әке шешем өлгенде әке шешем артынан да деген жоқ, көңілді айтқан жоқсың ба? Соның нанын жедің ғой? Қазір қуанып жатыр, әкем екен ғой. Менің күдігім орынсыз болыпты ғой. Айтылған сөздер бос сөз екен. Бұл менің әкем, Асқар тауым екен деп қуанып отыр. Осы сәтте сізде бір қуанып үйреніңіз. Қуанбай, Құдай қалған балалардың аман қылсын. Басқа ештеңке айтпайды. Сіздің өзіңізде қанша адамдар қазір қолыңызда? Бесеу. ДНК сараптамасын сұраған Рахимаға құжаттардың барлығын табыстасаң. Бесеу. Екі бір қыз. Қалай бесеу сізде? Сізде қазір жас кәмілетке толмаған қанша бала бар? Еген генетикалық лабораториясы маманнан сұрауысыңды білдіремін. Рахмет. Екеуі жүр емес, екеуі біреуі общагада жатады. Екеуі ғана. Мен даже телефонымды сұратсам бола ма? Көрсетейін. Екі ұлы қолында, бір қызы деген общежитияда, екі қызы байға тиіп кеткен және мына қызыңыз ғой. Неге әр алты балаңызды туып аласыз да бәрі бақытсыз? Қалай бақытсыз?
Talay baktı mı kızım? Balalar baktı mı kızım? Balalar baktı mı? Balaların beri baktı mı? Yok, canı yendi ana televizyonda. Siz nige sırak koygan? Dağ ana kudam nige kirmedi? Siz tık, tek bayınızdı gana oylaysız. Balalar da oylaştan ne işiniz? Yok, ol kudağına söz kizbe koysayın. Olayın al. Şay, iyice tösük tarsın jatkanında. Tösüğünden tırıldım. Siz birinci balanızı oylar gereksiz. Balinsama tapsırıp, sunkanda men balinsada kay gezden basap, karalı. Nige men oylamayın ki? Kağızlarım var. Kayda, bala kayda. Түсүрген кагазды, түсүрген кагаздарды көрүңүздөр. Мен документти көтөрүп келдим, сол. Жарыз бул кисим эмес. Заказ айтып атабыз. Осылардын тагдыры үчүн ал талай нерсе. Э, жооп бересиз. Ал жооп бересиз. Жооп бересиз. Салдыңыздан чыгат го ал. Чыгат го. Сиздин ана эки балаңызда сурак кою керек камкоршу жана корганчы деген бөлүмгө. Жок, опека, чудо, опека жок. Опека жок. Жок, эмне деген сумдук мынау? Биздин айтып отурмун го, чудагы милицияларга да, мына больницага да проверка неде жиберүү керек. Ата-ана кугун айырыпты да, карамасы программа деген барат. Бир баладан айырыпты, э? Бир баласы детдомда калгандарына неге опека карамаган, контролге неге алмаган? Ал ар балдар калай туруп жатыр, эмне иштеп жатыр деп. Мында бир нерсе айтайын ба, тати? Не, мугалимдер бар гой? Ана Раушан деген кыз турмушка чыккан Тараза. Сонун урган кезинде мугалимдерине барып жылап барган гой. Мугалимдер жыйналып келген. Сөгөзүндө бул кисинин жанагы күйөөм ойбай мен керемет деп откан кисиге сиз бул үйдө турууга какыңыз жок. Кимдериңиз жинаңызга чыгып кетиңиз. Бул жерден биз сиздерди энди көрмөйтүн болайык деп айтты. Азыр биз аяктайбыз. Гүлнур ханым, алде кеч эмес деп ойлоймун. Не істеді сонда не мен? Ана өзінен кейінгі шыққан баладан кешірім. Мен никогда мен өз әкемнен кешірім сұрамаймын. Мен сұрамаймын. Атамыз мен мінезім сұрамаймын. Мен сұрамаймын. Сіздің өміріңіз. Енді жаныңызда жүрген екі бала бар екен, иә? Біздің бағдарламадан кейін қорғаншылық қамқоршылық бөлімі әрине тексеруге міндетті, тексеру жүргізуге. Қандай жағдайда? Бұлардың ойы көкей үй. Басқа істен кейінді көріп тұрсыз ғой, ақша берген деп жаңа ана түсірген бала қайда сәбит? Қазір маманың сөзін тыңдаңызшы, тыңдаңыз. Гүлнұр ханым, маған қараңыз. Сіз бетбақтыққа салынбаңыз. Мен бетбақтыққа салып отырмын. Туғаның міндет емес ешкімге. Өзің үшін тудың, естің бе? Сен біз үшін туған жоқсың, қоғам үшін туған жоқсың, өзің үшін тудың. Енді ана екі баланың тағдыры қандай екенін мен білмеймін, бірақ сізбен тұру өте қауіпті сияқты. Себебі сіз бір ана жүрегіңізде бар ғой, мейірім сезінбедік. Себебі сіз де өзіңізді мейіріммен өспеген сияқтысыз. Сіз жаңа айтып отырсыз, мен еркек шора. Ну что сен еркек шора? Сен анасың ғой, сені ана деп жатыр. Кезіңнен келіп, қызыңнан қызың келіп тұр. Жаман болсын, жақсы болсын, айналайын қызым. Сен оны аласың да 16 жасында байға бересің. Еші мен кінәлі емеспін дейсің. Неге кінәлі емессің? Сен Құдайдан қайтып кешірім сұрайсың. Неге қағда ана қызыңды байға, ана далаға, ананы сайға, өзің үш байға еші отырып алып, мына жерге келіп ақыл айтасың. Әй, кішкене өзіңде тәубеге келсеңші. Саған ешкім жаман деп отырған жоқ. Бірақ сенің қателігіңді қызың басып отыр. Сен потому что өнеге көрсеткен жоқсың қызыңа. И тағы айтайын. Қамқоршы және қорғаншы деген бөлім сізді ата-аналық негізі құқынан айыру керек. Мына қыз мен сонда ана саунаға жіберіппін ба? Жұмыс істе саунада де. Оны дәлелдемесеңіз сен қазір өзіңді біл. Жұмыста саунаға жұмысқа мен жіберіппін ба? Ай сайын байға тезеппін ба? Жарайды. Мен сізге жалпы айтайын. Айтпайсыз. Ол байға тетті мен сонда саунаға жіберіппін. Ани сен соны біреуін білесің ба? Білмейсің. Қызым жағдай қалай екен деп сұрадың ба полияда жүргенде? Кім? Сұраған жоқсың. Айтшы, сұрадың деп айтшы. Әке де керек жоқ. Ани, саған шеше де керек жоқ. Әй, Ғани. Әкең тіпті мейірімдікті қазір енді көрсетіп отырған. Айтшы, иманына келіп жағдай қалай? Сұрадың, айтшы. Негізі саған айтарым, өзіңнің өміріңді өзің сүр. Сен жаңағы өзің, пока өзің қалыптаспағанша, ізіңдегі адамға дұрыс өнеге бере алмайсың. Әкесі бір рет барған емес детдомға. Мен барып тұрмын, ай сайын барып тұрмын. Мен сол үшін айтып отырмын. Әкесі деген жоқ, шешесі деген жоқ. Неге өтірік айтады? Бұның жаңағы тиген байының ағасының қызы болып отыр. Конечно, ол сөйлейді. Студиядан шығып кете салыңыз. Давай, кім ана Гүлеке? Давай. Өткенде қызыңыздың тағдыры біз үшін маңызды, сіз үшін маңызды болмаса да. Рахмет. Мына жақтан шығып кетуіңізге болады. Мына жақтан. Мен шынымды айтсам, Құдай сақтасын, иә, өзім сенің орныңа қояйын, иә. Мен өкіметтен квартирамды алдым, көрмеген азабым жоқ, иә. Бәрін көрдім. Әкеден де жылулық көрген жоқпын, шешеден де. Енді сен жаңадан өмір басташ.
Просто әке деген мына жерде мына кісінің қолында не билік бар дейсіздер? Бұл кісі өте жуас адам, андай ауылда сондай адамдар болып, анда-санда шет, сосын қызына аузына келген оттақ қойғанға, ана мына енді ә деген сияқты. Бірақ мына кісінің жүрегі нормальный. Әке керек қыз балаға негіз қателеспеңіз. Арағын тоқтатса. Арағын тоқтатса, иә, арағын тоқтатса. Арағынға келсе, арағын қойса мен қабылдаймын. Ал арақ қоймаса, арақ қоймаса, давай до свидания оған да. Да, а потому что арақ қоймаса ертең қараш сен не өзіңнің жаңа жеке өміріңді дұрыстай алмайсың. Ант етем, қызым келсе арақ қоям. Келсе емес, қараңыз. Ғани мырза, ішпегеніңізге қанша күн болды? Ішпегеніңізге қанша күн болды? Екі күн болды. Екі күн болды, иә? Жоқ, екі күннің өзі нәтиже үшін айтқан кезде. Мен сізге сенгім келіп тұр, қат сенгім келіп тұр шын мәнінде. Халықтың көзінше айтайын, қызым келсе болды. Қызыңыз жаныңызда. Қызыңыз ақиқатты іздеп, сіз іздеп келді негізінде. Шын мәнінде сіздің сөзіңізге күдік таққан соң. Мен сізге тағы бір нәрсені айтайын. Бағдарламамыздың басында біз әңгімемізді бастаған кезде Рахимамен не түрткі болды осында келуге деп сұраған кезімде ол маған айтты. Әкем, сен менің қызым емессің деп айтқаннан кейін осында келдім деді. Көрдіңіз бе? Сіздің сөзіңіздің қаншалықты қызыңыз үшін маңызды екендігін. Яғни сіз тұлға ретінде қызыңыз үшін қаншалықты маңызды екендігіңізді сіз ұғынып түсініңізші. Сіз керексіз. Қызыңызға керексіз. Сіз бір витамин, ауа сияқты сол үшін. Сондықтан осы қызыңыз үшін өзіңізді қолға алыңыз. Сіз қолыңызға қолға алсаңыз өзіңізді, қызыңыз бақытты болады. Бақыт үшін күресейік, қызыңыздың бақыты үшін. 26-дасын. Енді ол қиыншылықтың бәрін көргенсің, бірақ бүгіннен бастап жаңа өмір басташы. Негативті қой, сен жертва кейіпте жүрсің да, жертваны қой, 60-та сен деген әп-әдемі қызсың. Қазір бала дейсің, бала әлі де тұрмысқа шығасың, бала да сүйесің. Қазір медицина дамыған кезде, сол үшін өз өзіңді қолға ал. Рахимке бірдеңе айтайын. Мына ізіңіздегі ініңіз сізді жаңа неңізді ойлап жатсыз ғой, оны қазір қамқоршы және қорғаншы бөліммен қолға алып жаңағы кімнің үйін тексерту керек. Және нақты шынымен де бұл аналық мейірім бере алмайтын адам болса, айыруды жаңа қолға аламыз. Бүгін сен бекер келген жоқсың. Дина ханымның арқасында бүгінгі бағдарламада біз сияқты бір әпкелерін таптың деп есепте. Мынау біз поляға шығыватырмық қой, енді күніне 8000 дейді да. Мен өзім алдыма айттым да, осы айдың аяғына дейін ана жаңадан алған өкіметтен берілген үйіме қой бір көрпем мен бір жастығым болса да, жаз ғой қазір суық емес, өлмеймін сол жаққа кетіп, қайтсем де сол жақтан жұмыс тауып қаласында ғой, ол үй ары қарай көрпе жастығын біз жасап берейік шо алма ары қарай сол жақта. Жалпы сенің арманың қандай? Сен кім болғың келеді бұл өмірде? Мен мамандық туралы сұрағым келіп жатыр. Мен мамандық таңдағанда мен негізінде либо модель боламын, либо темір жолшы боламын дейді. Темір жолшы. Проводница боламын. Проводник боламын дейді. Өйткені бізде ана балларинде нелер бар да, киімдер болады ғой проводниктің. Мен сол кезінде проводниктің киімі дегенде бәрі айтатын, мына проводница саған әдемі тұрады иә деп. Ол үшін не істеу керек? Проводник болу үшін оқу керек. Қайда, колледжге әлде университет? Мен соны алла қаласа үйімді жөндестіріп алсам ары қарай оқимын. Оқисың міндетті түрде, иә? Міне. Дұрыс, молодец. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Алла бақытты болу үшін оқу керек міндетті түрде. Тек оқу мен білім сені алға сүйрей алады. Осыған сенші. Бай емес сені бақытты қылатын. Өзің. Сенің ақылың мен еңбегің алға сүйрейтін ұлы күш. Осы күшті пайдалан. Ендіше амандықта, саулықта, қаржылық тәуелсіз қайсар қызды мен көрейін. Алла қаласа жақсылықта. Бәрі өз қолыңда. Мен саған сенем, ал сен? Мен өзіме сенемін. Сен өзіңе сенесің. Болды, келсін. Күлген жақсы, күлдеп сұпсын қыз екен. Бәрі жақсы. Тараздағы қоныс тойыңа шақырасың ба мені? Иә, бәрілерін шақырамын. Барамыз. Тортымызды көтеріп, осы құраммен бәріміз барамыз. Иә, бәрілеріңізді шақырамыз тойға. Ендіше амандықта, саулықта, жақсылықта, тойда кездескенше. Рахмет.